республикалық оқуға құштар мектеп жобасы аясында біз де өз жұмысымызды бастап кеттік. Жұмысымызды алдымен мектеп кітапханасына саяхаттаудан бастадық. Саяхаттау барысында білім алушыларының кітапқа деген құштарлығы артып, кітап біздің рухани құндылығымыз, теңдесі жоқ байлығымыз екенін түсінді. Ғылымнан ғана ұққанмын, халқымның тарих тағдырын кітаптан оқып шыққанмын. Көздерін тартып мұхаба, оқушы қауым қолғалар, қалың ба мейлі жұқама, жүрекке кітап жол табар. Жүйткіген пойыз ырғағы, ақынның отты жырлары, әлемнің жұмбақ сырлары, кітапта толып тұр бәрі деп, оқуға құштар мектеп жобасы аясындағы жұмысымызды ауылымыздың орталық кітапханасынан әрі қарай жалғастырдық. Ауылымыздың орталық кітапханасына менің бірінші сынып білім алушыларым кітапхана мектептің жүрегі, ажырамас бір бөлігі екенін түсініп, кітап оқудың пайдасы туралы толық мағлұматтар алды. Сонымен балалар, біз кітапханадан көптеген мағлұматтар алдық, кітаптардың түрлерімен таныстық. Енді бізде осы кітап оқудың пайдасы туралы айтып өтейік. Кітап оқудың қандай пайдасы бар екен? Кітап оқудың сөздік қорымыз көбейеді. Кітап оқу ойды жақсартады. Кітап оқыған адамның өзіне деген сенімділігі артады. Кітап оқу күйзелістен арылтады. Кітап оқу ойлау мен есте сақтау қабілетін жақсартады. Кітап оқу арқылы білімді шыңдай түсеміз. Кітап оқу болашағымыздың жарқын болуына септігін тигізеді. Кітап оқу арқылы өткен тарихымызбен танысамыз.
оқуға құштары мектеп жобасы аясында өткізіп жатқан іс-шараға Макаренко мектебінің 1-гі сынып білім алушылары да ат салысуда. Кітап алтын сандық, іші толған қазына құт, оқы ойыңа тұт. Кітап ғылым тілсіз мұғалім. Саламатсыздар ма? Мен 1-гі сыныбының білім алушысы Раушан Інжумын. Кітап оқығандығы, білім тоқығандығы. Сау болыңыздар. Кітап білім бұлағы, білім өмір шырағы. Кітап көзі жұмыққа алжан, көзі ашқа маужан. Наданмен дос болғанша кітаппен дос бол. Кітап алтын қазына. Оқусыз білім жоқ, білімсіз күнім жоқ. Бір күндігін ойлаған адам бидай егеді. 10 күндігін ойлаған адам тал егеді. Мәңгілігін ойлаған адам ұрпағына ізгіліктің дәнін себеді. Құрметті оқырман, сіздерді де кітап оқуға шақырамыз. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет.